Ассаламу алейкум, құрметті бауырлар. Бес парыз. Болған соң мойнымдағы бас қарызым, айтайын өтер өтпес дос қарызым, жәннатқа жақсы істермен жарысайық, орындап мұсылманның бес парызын. Иманды баға жетпес нұрға бала, ақылды адам одан құрғалама, дүниені әркімдерге ақ берген Раббым, дінді тек берер сүйген құлға ғана. Ендеше дін тірегі намаз дейді, намазбен пенде Алладан пана іздейді, құлшынып құлшылығын арттырғандар Құраннан ешқашанда ара үзбейді. Тұтпаса уағымен оразаны, адамның тәні толып жаны азады, тұрмаса тізгінделіп тіл мен нәпсі, тозақтың сенде дей бер бар азабы. Парызды сонан соңғы зекет дейді, қолыңа нелер келіп не кетпейді, бергенің береке боп ақыретте жұмақтың биігіне жетектейді. Алланың түссе саған назар асыл, сүймейсің бос мақтан мен сөз аласын, иншалла қабыл болса қажылығың, анаңнан туылғандай тазарасың. Жаратқан бай кедей деп жіктемейді, жалқаулық сараңдыққа құп демейді, қиын жоқ бес парызда, біздерге Алла келместі қолымыздан жүктемейді. Құрметті бауырлар, видеоға лайк басып, пікір қалдырып, және достарыңызбен бөліссеңіздер, нұр үстіне нұр болар еді. Сіздер үшін 1-2 секунд, ал біз үшін үлкен мотивация. Хадисте келгендей, кімде-кім жақсылық жасауға жол көрсетсе, сол жақсылықты жасаушы адамның сауабындай сауап алады. Құдай қаласа, каналымызда көптеген пайдалы және қызықты видеолар шығатын болады. Авторлық роликтерімізбен қатар, еліміздің белді уағызшылары Ерлан Ақатаев, Жарқын Мырзатай, Абдуғаппар Сманов, Хафизулла және тағы басқа ағаларымыздың үздік уағыздары шығып тұратын болады. Бізбен бірге болыңыздар, ал біз жалғастырайық. Болашаққа хат. Ботамай, не білесің? Жабулап жорға мінгенбіз, жарасып жастар жүргенбіз, жұмыр бұл жердің үстінде жұмылып өмір сүргенбіз, қандырмай құмар өткенбіз, қалдырмай артқа бір белгіз. Бұзақы деген жандардың пышағына да барғанбыз, қызақы берем дегеннің құшағынан да қалғанбыз. Құрметке бөртіп бөккенмін, көтере алмай құрметті орта бір жолда шөккенмін. Ой салу үшін жұртыма өзімді талай сөккенмін, шүкірлік өтер күн үшін шүмектеп терді төккенмін. Күлкісін сүйдім көктемнің, жауар деп күттім көктен нұр, ақында болғым келетін, жүрегін елдің еккен гүл, ақыннан пақыр көрген соң одан да безіп кеткенмін. Сағынып жұртқа барғанмын, шағылып тауым қалғанмын, бағынып тұрып ешкімге жағынып күле алмадым. Арманым көбет самғаған, самғаудан қанат талмаған, аңқауда болдым көрінген, ермекке мені алдаған. Пенделік бірақ бізді де айналып өте алмаған. Тірлікте жұртқа жоқ тыным, бұлдайды біреу тоқтығын, өңмендеген көп өзгеден болсын деп биік шоқтығым. Биікпен билік қор болар, еншісі болып ептінің, бұйырмастардан дәметіп, менің де өткен көп күнім. Қайтемін тағып елге сын, өзімде ессіз ергесін, белгілі 5 күн жалғанға айналып екі келмесім анық. Ал келсем, тілемей хақтың бермесін, жинар ем жұртты құшаққа, сыйлар ем шаттық көл көсір, шірене бермей бекерге патшадан туған ұлдай боп, жұртыма қызмет етер ем, құлағын кескен құлдай боп. Шырқап тек жанның ізгәнін, құлпыртып құмға, мұзға гүл, әркімге беріп мың сәлем, жылуым болса жұмсар ем, қатыгез деген жүректің еріту үшін мұздарын. Мұратымына тірліктің күн көру деуші күн көру, ұят екен ғой өмірге, бітірмей түкте құр келу, жүрекке үлкен қайғы сол, мүйіздену мен сүрлену. Иманы әлсіз жандарға тірлікте оңай сыр беру, тоғышар жасар сәбиден санаға еппен сіңген өзімде білем ол жағын, орындалмайтын арманым, жердегі жебір пендеге ақиқат айтып үлгеру. Солай да солай ботамай, не дермін саған, не дермін, алғыс та қарғыс тіріде, керегі жоқ бізге беделдің, өтпестей болған өмірге кетпестей болып кегенгім, әнімді тастай жөнелдім, тәнімді құрттар жеген бір, адамдардағы арды оят, мүмкіндік болса егер бір. Қадырын білер жан бар ма, тәттікен өмір балдан да, жалт етіп өтер жалғанға, алданба ботам алданба, аждахасынды хандарда, ажары айдай ханшалар, ажалдан аман қалған ба, аманат жанын Алланың, қайтару керек өзіне, ақ етіп сақтап қардан да. Қайрау. Тоқта бауырым, сен кеше той қуалап ерледің, ал мен болсам құр жүріп,
бір күнімді жерледім. Қиыны сол, тек біз бе, көбісі сол халықтың бір шыбықпен айдаған тіршіліктен жалықтым, тек мұнымды дей алмаймын, жаңықтым, салмағы жоқ қаңбақпын, құр қауқиған қабықпын. Ұсақ күндерім берекемді кетірді, Ерназардың баяғы 8 ұлы секілді, құр білген сор болмады, белді қайта бумаса, өркештік бір тұрмады, ертөстік күн тумаса. Арып кеткен армандар бермей жатыр қиял құт, өзі жанып от берер, бізден шақпақ ши артық, керден қағып жүреміз, келеді деп қашан құт. Шай ішіп ет жемейтін бізден жердің тас артық, жалқаулық па, тежегіш, жасықтық па, бостық па, қолымыздан біздердің келмей қойды достық та. Қалғын көштен келмесе, қалғымақұр хал сұрас, дос дегеннің бәрінен жасау керек қарсылас. Өмір деген немене? Күрес болса күресем, бәйге болса кел жарыс, қалмауымды тілесен, түсің қаша бастады, мүсін қаша сөзбенен, мысың басса қуанам, мықты болсаң озменен. Құр таласа бергенше бір тамаша қылайық, жаман жолдас болғанша қарсылас бол ылайық. Үйіп қалған ұйқыны санамадық біз айып, үйпалақтап тастоны көштен озып ұзайық. Ақсап қалған атқобал тағалатып тұяқты, ақпаған су сияқты, өмір сүру ұятты, талай мен деген талтаңдаған тақсырды, өмірдің өр толқыны жартасқа ұрып жапсырды. Болу керек айдының, болу керек өз кемең, желікпесін жұрт бекер, еліктесін өзгелер. Тағдыр деген тағы бар, мүлт жібермес мерген ол, пайғамбардың өзіне 2 кезек бермеген. Дауыл бар үй құлатқан, сөз бар тірі бауыздар, тыңдай алмас құлақ бар, айта алмайтын ауыз бар. Тулап торда ең соңғы қурап қалған арыстан, көтертпейтін еңсеңді тулақ болған намыс бар. Тілдің қадап зәр уын, кезіңде есік аттаған, тартып жатты аруың, сыбағасын сақтаған. Маңдайдағы шырағы көрің азақ тұртықпай, қайырылған құлағы қос ауызды мылтықтай. Көз мылтықтың кезенген, көрсетпе деп кесірін, бетін сүйіп безерген, сұрай бердің кешірім. Сен сүйердей табанын жұмсартсам деп әлек боп, тартты ол сөздің садағын, атаңа мың нәлет деп. Турады сөз жүректі, тура тиген балтадай, тұла бойым диретті, төздің екен сен қалай. Желкеніңді жел керген, кезің қайда беу сенің, махаббат боп жеңгенмен қосылған біз деуші едің. Сыртта сырттан сияқтен, үстіңнен құс ұшыртпай, қалады екен үйдәттен, мысың құрып мысықтай. Сырын білмес жұрт әсте, сыртқа жарың кішік қой, бір үстірді бір пәсте, күзгі күнгі үсіктей. Сосын маған шырағым деп жымиып тақсырхан, сүмелекке мына бір ақыл айт деп тапсырған. Менде адасқан қай ақыл, бір өтініш бар бірақ, былдырыңды қоя тұр, сыбырыма сал құлақ. Тіл тигізбе атайға, дейін саған дат болса, сайраныңнан не пайда, айраныңды ақтарса. Өлең. Өзгеден сүйдім бе артық ана құрлы, өмір-ай көп аудардым парағыңды, өретін өң мен түстен өлең деген қалдырып кете бардым қарағымды. Өлеңім қала берді өрімдей боп, ал өзім ғайып болдым көрінбей көп. Жүрегі жалаулаған жеткіншектер жабысып жүрген шығар желімдей боп. Сұлу жыр, ару лира сылаңдаған, көрген жан әсте тағат қыла алмаған, жаудырып жанарлардың жаңбырларын, айғыздап аққан бетті жылар налар. Сыңғыр сыр сылқым өлең ағмаңдайлым, мен саған енді ешқашан алданбаймын. Ұйқыға айырбасталған ұйқастардың біріне тамсанбаймын, таңғалмаймын. Сырт көзге шырым мінез шуақ дедің, қуатын ой мен қырға қуат дедің. Қас қақсаң құлдыраңдай жөнелетін, құлағын кескен құлың сияқ дедім. Жүрегін кеудесінен кесіп алып, кімдердің жүрекенсің есін алып, адасқан отпен ойнап күндерімді қоямын қорқа есіме алып. Еркектер. Дін деген 2 әйел алу емес, дінсіздік жалғыз жармен қалу емес, келінді әздек ұлды тәлпіш қылып, үлдемен бүлдік орап бағу емес. Бір үйде 2 сиыр айран болар, бір үйде 2 қатын ойран болар. Ұлтпенен ұрпақ тойлап бұрымдыны қос-қостан ала білген қайран бабам. Бірдей ғой қайта үйлену от ішкенмен, кім әйел алғыш болар жетіскеннен.
жихадқа шыққан бол бағаланар, жахилдер сүйкімінен кетіскендер. Еркектер емессіңдер қарық бәрің, зорлық пен қорлық көрді ғарып жаның, дауылға қарсы ұшқан қырандарым, ағысқа қарсы жүзген балықтарым, адамның жазып қойған көп заңдарын көрмеген көбік құрлы ағзамдарым, төрінде көңілімнің сендерсіңдер, ұлтым деп ұлып өткен көкжалдарым, қарала бұлтқа толып аспандарың, назар кейде сәл-пәл пәс болғаным, Алланың азаптарын есіне алып, зинадан жан ұшыра қашқандарым. Адамдар ала көзді, арам ойлы, айырып ақ-қараңа қарамайды, қылмыскер санап екі әйел алсаң, күйесін қалың жағып қаралайды. Әркімнің етегіне көз жатқандар, у жағып жебе шына сөз саптанған, нәпсісін надандардың пайдаланып, өздеріңе тасадан тастатқандар. Керуен кергетпес ит үргенімен, алаяқ сөйлер ардың мінберінен, жауласса жаулықтылар шара бар ма, шалды ғой шалбарлылар тілдерімен. Иманын ібліске ұтқызғандар, бетінің бояу оңып түксіз қалған, құдайынан қаймықпай күнә жасап, жұбайынан қорқатын жұқсыздар бар. Ақылсыз қызды аулаққа апарғанда, серіні ұқсатпаймын қаһарманға, жазасы зинахордың өлтірілу, о дүниелік орны оның жаһаннамда. Ақау жоқ көрінгенмен ақылында, қапысын тапсақ қабар қатының да, жағадан жауалғанда бөретектен, жападан жалғыз қалдың ақырында. Шайтанға әйел өзін басқартады, Алла емес адам сөзі жасқантады, жалт етіп өте шығар жалған үшін, шахиттің сауабынан бас тартады. Тікенек тілдер сөксін, пысық ерін, тырнапта қалсын тауып мысық ебін, ит үрсе итаршы боп қосарпылдар, жақының жаныңда жүр түсінемін. Жүрегің қырық жамау боп жүрей берме, сынақтың әркім көрер кішілерін, жаратқан жаппар ем жарылғаса, тосқауыл болалады ісің егім. Көп үшін көбелек боп ұшып едің, шайтандар жаққан отқа түсіп едің, сақалы мұз, табаны сыз болғандар, мен бүгін сендерді іздеп кісінедім. Сабыр аға, сәл-сәл ғана шыдашы, сабыр аға, дауыс қоса бермеші дабыр аға. Деп жүрсің ғой, Құдайға құл болмаймын, қызығынан жалғанның құр қалмаймын, тұлданасың тұтқасы дүниенің, жалғыз сенің қолында тұрғандайын. Сабаңа түс, тасынба, сабыр аға, бойынан ұстамдылық табыла ма? Армандар, тілегі асылдарға, ғайбат айтып кіжініп ашуланба, басқару үшін көресің іблісті, өле салып көздерің ашылғанда. Мың гінә тақуаға таққаның да, ай бетінен қара дақ тапқаның да, бәрін ойлайсың, ойбай салып, от ішінде опық жеп жатқаныңда. Қарық болып жүргенде қаған ағың, бермегенің мүмінге баған әділ, жаулықты мен сақалды мұсылманға жау көргендей жауға қарағаның. Мансапқа құл болған соң баққа байсың, көрмегенді көзіңмен жоқ санайсың, ақитып ап көзіңді ақиқатпен ақыретті айтқанға тоқтамайсың. Жалтылына жалғанның алданасың, арам жолмен тапқанды малданасың, құдайсыз-ақ құрметке кенелдім деп өзің тамсанып таңданасың. Мақтау сөзге құлағын көп түресің, момындарды менсінбей шеш жүресің, сен өзіңді ағайын арасында арпа ішінде бір бидай деп білесің. Өзгерткенде бір күнде өмір өңін жуасып сала берер долы реңің, сезбейсің ғой қошемет құрметтердің сол күні өзіңмен бір көмілерін. Жанарыңның жарқылы сөнген кезде, бір бәлекет басыңа төнген кезде, сен сұмажал деп жүрген Әзірейіл аманатты алуға келген кезде, алдамшы бақ басыңнан ұшқан кезде, қайта алмай өмірге құштар кезге, қабір деген сұп-суық қараңғы жай, қабырғаңды сындырып қысқан кезде, қалың досың әпсәтте сирегенде, зар жыларсың зәру боп сый дегенге, тозақтың алып қатал періштесі мойныңа шынжыр салып сүйрегенде, сен сол кезде бәрінде түсінесің, ұмытқанды есіңе түсіресің. Есіктері азаптың ашылғанда, есің кетіп шыңғырып шошынғанда, күрзі түйіп басыңа қырық батпан мылжаланып миларың шашылғанда, шашылған ми қайтадан жиналғанда, өкіргенмен өле алмай қиналғанда, сен кемсіткен кедейлер жайраң қағар жұмақтағы жұп-жұмсақ дивандарда. Жылай-жылай көз жасың құрғағанда, мәңгі мекен шоқпенен күл боғанда, сен татпаған дәмді жеп мұсылмандар, сен сүймеген қыз құшып жырғағанда, сен жатқанда түбі жоқ орда пісіп, қор санаған жандарың самғап ұшып, гауһар үйлі жәннатта отырар-ау, алтындатқан кесемен шәрбәт ішіп.
құрметінен Құдайдың құрғағанда белгілі болар анық шын бағаңда, ірің ішіп шеге жеп жатып дерсің, әттең Расулды тыңдағанда. Дерсің талай дегеннен не шығады, бір азапқа мың азап қосылады, құтылмайсың триллиард жыл жатсаң да, залымға лайық сый осыдағы. Сабаңа түс шіренбей, сабыр аға, жақын қалды өзгерер шағың аға, бұл күнде еске аларсың сағына аға. Қара шаңырақ мекені болған мықты осы алдыңда, қара шаңырақ мен сені қосам жырға, мал қалмады әкемнен тал қалып ед, оның өзі құрыды 5-10 жылда. Асқар тауым, о биік бәйтерегім, күй қалмады, қалғанда қайтер едім, сауап жинай алам ба оны тартып, ал әйтпесе қайтемін жай керегін. Күй қалмады, үй қалды даңғарадай, жүрушем онды өзімді ханға балай, тұтқасынан жылылық табы кетіп қалды ма, жүрмін жиімен бар алмай. Өзі кетті әкемнің көзі біздер, еске алғансып қоямыз сөзімізбен, ақынның тұяқтары болған соң ба, өлеңге құмармыз жас кезімізден. Ізіне салсерінің ергесіндел, дін қумай жыр қуып ем 15-імнен, шарқ ұрып шабыт іздеп көп адастым, алам деп тағдырымның бермесін мен. Кезім көп, әкем дойлап ойға қалған, ол құсап мен де талай тойға барғам, бүгінде армандаймын әкемізден бір жайнамаз қалғанда пайдаланған. Атағым шығарсам деп аспандатып, жүр талай жүрек жүдеп бастар қатып, ойлансаң түсінесің жоқ екенін, Аллаға құл болудан асқан бақыт. Ырза боп ойнағаны күлгеніне, ғұмырын көп ел зая сүрмеді ме, шырылдап шыбын жандар кетті отқа, ілініп іблістің ілгегіне. Өмірдің көз жеткізіп жалғанына, жәннатты айналдырдым арманыма, Аллаға мың сан шүкір айтсам азау, айнытпай тура жолға салғанына. Балапан мен баламсық ақ тауықты тал түсте қара басты, тәтті өмірге ащы мұң араласты, балпаң жүгірген балапанын баламысық тасаға ала қашты. Басқан ізін бәлекет білдірмеді-ай, балауыз үміт жайқалып үлгірмеді-ай, бүлдіршіндей біреудің баласының болашағын талқан қып бүлдірген-ай. Әсем қала, өскен көз сүйіндіріп, ерте жетті көктемде биыл күліп, көше бойлап келеді бір қыз бала, жарты қарыс матаны киім қылып. Атанасы әлпештеп баққан шығар, перзентіне пейілі мақпал шығар, күнәлісті күтпеген балапанға дүрбі салып бір мұшық жатқан шығар. Сәл қаттырақ айтайын, кешір жігіт, кеспей тұрып қолыңды кесір бүлік, тез киіндір қызыңды баласынбай, кетпесін десең біреу шешіндіріп. Өмір өзен ағуда өмір өзен ылайланып, бетінде иірімі шырайын алып, бәрі де оқығанның ғалым болмас, иманмен танымаса Құдайды анық. Сіңіріп иман нұрын жүрегіңе, Құдайға құлшылық қыл шын егіле, көктемде-ақ көктей солған шыбықтар көп, кім кепіл күзге дейін жүреріңе. Күнәні бізге тіпті деме бөтен, сауапты ұмытпауың керек екен, моншаның ыстығына шыдамаған тозақта күнін қайтып көреді екен. Жәннатқа жеткізетін арман ізде, жер соғып жеміс таппай қалма күзде, адасып қара басып жүрмесін деп түсірген Құран кәрім Алла бізге. Алланың айтқандары ұнамаса, алмассың оған онша құлақ аса, тозаққа қанша шыдай алам десең, соншалық бұл өмірде күнә жаса. Аз емес шайтан шалып ақсағандар, білмейді соны өздері бәтші қарлар, жәннатта қаншалықты болғың келсе, соншалық жаса жұртым жақсы амалдар. Көруді көксемесең мәңгі өртіңді, алдында ақиқаттың албөркіңді, қай кезде шындық шіркін тәтті боп ед, жазбай ма ащы дәрі бар дертіңді. Біреуге тәтті өтіргін айдынақ, біреуге ащы шындық шырайлырақ, ұмытар адам кейде жақсылықты, жақсыңды ұмытпайды Құдай бірақ. Көнем бе бұл қорлыққа, көнбейін бе, еске алар сөз айтам ба мен кейінге. Қазаққа тұлға болар көп азамат, қалып жүр ұру басы деңгейінде. Қазағым жүр ғой менің қалғып әлі, Аллаға құл болуды арғылады, тоз-тозын шығаратын тозақ түгіл, келмейді жәннатқа да барғылары. Көберме қияңқы дос, қиялыңа, қиялдың жетемін деп қиянына, шайтанға жанасасың жаның кіріп, өзіңнің адасасың зияныңа. Алаулап жанған менен бағың бұл күн, қасиеті ескерлер дарын дұлдың, артықтау қып жаратса Алла сені, ақыретте артық сұрақ барын білгін. Кесімді мерзім жетті ме, өшірді тағдыр бір отты, дарындақ жігіт еді өзі, дарылдап жүріп күн өтті,
тойлары болған күнітін, ойлары болған көп құнды, тәуірін судың ішушет, бауырын ақыр жеп тынды. Жетімдер деген бір сөзден жеткіншектері шошынды, әйелі енді жесірлер армиясына қосылды. Ел жұрты жерлеп жігітті, борышын соңғы өтескен, жер бірақ сол бір қалпында айнала берді Екөшпен. Бауырлар, видеоны соңына дейін көргендеріңізге Аллах разы болсын. Арнамыздағы басқа да роликтерге мән беріп көрсеңіздер, назарларыңызға рахмет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.